Черкескан сөйлейміз, күн яхшы болсын, бәлі радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі микрофонның алдында Алимат Матакаева. Басылаймыз бізде Республикада деген радио беруімізді. Яңларда Қараша Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темиризовтың берген тапшыруымен келісте, саулықлары осал, болмұқлары төмен болған балалардың реабилитациясына қаратылған Расинка деген орталығының стационар бөлігінің ашылуы болды. Бұл орталықтың ашылуы ендіден алып республикамызда тұратаған өткір сұраулардың шешілуіне себеп болды. Біздің республикамызда болмұқлар төмен болған балалардың емленулерін сапатлы етер үшін әлілер түзілерлер. Социалық құлықшылардың ярдамы ман орталыққа келетаған балалар үйкен демеу ем қарау аладылар. Расинка орталықтың құлықшыларына үйкен мүсіреу білдіремен деді өзінің сөзінде Рашид Темрезов. Орталықтың қалыбында микрореабилитациялық орталығы дәрекетлейді оның ярдамы ман жүрмей таған балалар сапатлы ярдам емлеу үйлерінде алма болақлар. Бұл проекті яшауға өндіру үшін федералық бюджеттен 4 миллион ярымға келесілі медициналық алатылар алынғанлар. Бүгінгі күнде бұл бұйым ман 288 адем пайдаланған. Қараша Шеркеш Республикасында ортақ көп квартирлі үйлердің мүлкін ремонт ету бойынша программаның қалыбында 48 көп шарлақлы үйлерді ремонт болдырылған. Соның санында 10 үйде лифтлер ауыстырылғандар, 11 үйде тысының іргелері яңыртылғандар, 7-10 үй ішіндегі инженер системалары ауыстырылғандар. Бұл Қараша Шеркеш Республикасының 30 үйінде ремонт құлықлар болдырлақлар енді де. Саулай бірге 2014 жылдан алып, 522 көп шарлақлы үйлерді құлықлар етілінгендер. Thank you.
Сүйінбекедің атын саулай түрк дүниясында, орта өмірлерді саулай Евразияда еспен әдемлер еште ек боларлар. Атақлы Ноғай бекесі, Қазан ханлығының хан бекесі Сүйінбекедің аты тарихтың бетлерінде алтын әріплермен язылып қалған. Бұрынғы қала Касымовта түнелерде Ноғай ордасының бие, Юсуп Мұрзаның қызы Сүйінбекеге естелік салынды. БС Эділ Бұлғар өкіметтің халқларыман ислам дынын алудың 1100 еллығына, Эм Касым қаласының түзілгені 870 еллығына аталған. Қазан ханлығының ханбекесі Сүйінбекеге Касымов қаласында естеліктің ашылуы манелі әм белгілі іс. Бұ ашылуы Россияның мұсылманларының дын управлениесінің қаршы егумен болдырылған. Естеліктің авторлар Россияның атқазанған суретшісі Вениамин Сидоренко әм саният әлімлерінің кандидаты скульптор Андрей Губко боладылар. Естелік хан мешітінің янында Шейхали ханның қабырының қасында орнасқан. Ашылуда Ноғай елшілігі де болған. Келгендердің алдында айланай үкіметтік ансамбльде өнерін көрсеткен. Дағыстаннан Альмира Тунгатарова хабарлайды. Біз барған жер бек сүйінішлі. Біз духовное управление мусульман Российской Федерации шақырған жерге келдік. Открытие памятника біздің ең сүйіклі Казанской царицы Сүйінбекеге. 8-ші июнді кетіп, 11-ші июнді біз қайттық. Бек үйгі қоршалап алдылар бізді. Тұра таған жерімізді, сөйлеген әдемлерімізбен көп әдемді көрдік, көп әдеммен таныстық. Келген Казаннан келген, Татарстаннан келгенлер онша ақыл әдем бар еді. Көбісімен таныстық, историклар бар ма, корреспонденттер бар ма, журналистлер бар ма. Қайдай кішкей журналистларды янасып бізге, костюм кигенде бізге прямо міне деп, потомки Сүйінбеке деп бізге янасып, бізді құшақлап, Сүйінбеке сондай да ыспайы деп, біздің қызларға қарасаң дейді, Сүйінбекеді көргендей боламыз дейді бізге айтады. Онда біз 1100-летие официальное принятие ислама народами Волжской Болгарии деген затқа. Енді тағы да бір случай болды. 870-летие основания города Касимова. Касимовға бардық біз онда. Ең үйкен жерді алып, жұлдыз етіп салған Сүйінбекеді. Дөгірігінде үйкен салынған жұлдыз бар. О жұлдыздан зат бар, ай бар. Айдың ортасына жұлдыз етіп салған Сүйінбекедің естелігін салған. Біз сондай да жүрегіміз толды, сондай да сүйініп келдік. Оның аяқ басқан жерлерінде біз де бастық деп жүрегіміз толып келді. Касимов ескі бір шайыр. Оның құр музейларына бәрісіне де кіріп, көріп, қайдай Сүйінбекедің әделіне музейді бар, кейгін көйлігі бар, тойға кейгін наряты бар, бөрікі де бар, етігі де бар оның, олтырған жері де бар, биала, қараған биялардың затында өзіміз қарадық. Оған да көріп, күйезленіп, есімізге алып, созатыларды көріп, жүрегіміз толып келді. Ноғай ордасының бие Юсуптың қызы Сүйінбеке орта өмірлерде ең белгілі хан беке болады. Үш ханның Жаналидің, Сафагеридің, Шейхалидің бекесі Сүйінбеке Қазан ханлығын ең қиынлы, ең ауыр заманларында басшылаған. Ноғай қызы Сүйінбеке тек біздің тұлсалы Евразиядың тарихында манелі із қалдырған. Оның Қазан ханлығының тағында отырған заманы мәдениеттің, саниеттің өсуі мен түрлі өнерлердің өрленуімен белгілі болады. Оның ақында белгілі Ноғай әлімі Ашим Сикалиев бұлай айтқаны фондымызда сақланған. Біріншілей Сүйінбекедің атағы көкке шыққанлығы ол ханлардың ханымы болып ханлардың хатыны болған. Соның болуының бірінші себебі ол атақлы Ноғай қыралының ханының қызы болған. Ене сонда оның үйкен күші Ноғай халқының атағы, Ноғай халқының қуаты, Ноғай халқының көп санлығы, байлығы, оның яшаған ерлерінің бек үйкен мәнесі болғанлығы. Оннан басқа да болып, екіленші оның әлбетте екінші орында Сүйінбекедің яшау әрекетінде бақтысында екінші орынды тұтады оның ақылы. Ол әрбір ханның өзінің ерінің,
өзінің төгірігінді айланған адамлардың, ғасударстволық әрекетші адамлардың, ға көңіліні етіп, ғасударстволында соңысы Сафагерей елгінің соң, оннан тапқан өтімшкерей деп, 1546 жылда туған өтімшкерей деп, кішкей ұлы болған сүйінбекетін, сол бала өсіп еткіші, Қазан ханлығыман өзі де басшылық етіп тұрған. Сонан басқа болып, со 14-15 елдің ішінде Қазанда ханым болып тұрған заманда Сүйінбике өзінің төгірігіні ершыларды, домбырашыларды, сыбызғышыларды, ойыншы, өзі де ойнап та білген, күліп та білген, ебанып та білген Сүйінбике өз төгірігіні сондай өнерші адамларды ейіп тұрған. Оннан басқа болып Қазан шәһәрінде, о заманда 16-шы өмірде Қазан шәһәрі үйкен шәһәр болған, үйкен культуралық әм саудалық, сату алулық мәнесі болған үйкен, сонда көп мешітлер ашқан, көп минаретлер ашқан Сүйінбике әм оның әрі хан Сафагерей, сондай басқа да көп затларды еткен. Қазан ханлығының хан бикесі, Ноғай бие Юсуптың қызы Сүйінбике өзінің қайғылы, қиынлы бақытына да қарамай, халқының тарихының бетлерінде енді сүйікті бике болып қалады. Оның келбеті бұрынғы әлігі әдебиет шығармаларында санятта қалған. Ноғай халқының қызы Сүйінбикедің аты тарихта ярық жұлдыздай болып янып, енді де өмірлерге айтылады. Бүгін бізде қонақта қайратлы епшіл, ярасықлы қыз, ақылы оқытушы Мадина Кукаева. Мадина Кукаева оқытушы әлім епшіл. 1999 жылда педагогикалық училищесін, 2007 жылда Ставропольдің өкіметлік университетін қызыл дипломмен бітірген. Сөйлегі заманда институтта оқытушылық әрекетімен қосымша білімдендіру мектебін басшылайды. Қош келдің, Мадина. Бізге студиямызға сені сүйініп елғы валамыз. Мадина, сен мінемен, сен епшілсін, емді оқытушысын, өзіңде әлімсін, міне язып баслаған затларың бар, мақалаларың қысқаш айтып басласаң екен, сен тыс қыралардан дәрістер беріп баслағасын, сөй елің қалай басландыды, қайда түстіңді, педагогикат қайды сайладыңды? Мен егер дейім, сізге сау бол айтқым келеді, мені бүгін қонақ етіп шақырғаныңызға. Мен балалай өзімді англичан тілін бөксейіп, біз заманда англичан тілі 5-ші класстан оқытылып басланған еді. Сонымен мен школдан да басқа, мектептен де басқа англичан тілін оқып басладым, бек яраттым. Өзімді менім ісім деп аңладым. Сонадан баслап, мен өзімді англичан тілінен басқа құралмадым. Мектеп тоқтылғаннан сонда Черкесск педагогикалық училищесіне түсіп, өзімді оқытушы етіп көрдім. Черкесск педагогикалық училищеде оқытылып, өкіметлік университетіне оқуға түстім. Ән соңнан баслап, менім оқытушы елім басланды. Сен онда со тілді үйренулермен байланыслы болды, со ма? Кеспіт сайлап бардым? Аше, мен сонда со кеспіт сайлап бардым. Әм өзімді тура елман келеді андай көремен. Сен Ставропольден құтылдың, соңында өзіміздің үртімізға қайттың, со тұма үртімізда сен оқытушылық әрекетіңді мектепте тұл, жоғары оқу отанында вузда беріп басланың соң ақын айтсаң екен. Аше, мен өзімнің оқытушы елімді өзімнің Қызыл Юрт ауылының школында мектебінде басладым. Школдың балаларына англичан тілін беріп басладым. Өспеге деп өзімді басқа ел алып, Российский государственный университетіне оқытушы болып түстім. Өзің жоғары оқу отанында оқытушы болып басладым? Аше, өзім жоғары оқытушы болып басладым. Мадина, мне қайда еді? Балаларға беру мен студентлерге беру басқалана, мне сен оқытушы болып кендең баса, сен балаларма қолғат басыласың. А басқалығы не деді? Қиын болмады ма студентлерге көшкенде? Бұлай икон адамларды айтпа болар. Басқалығы бар. Неге десен, балаларман біраз құжырлы дәрістер бермеге керек. Терен білімлер аша бермеге шалыспа керек. Сонадан себеп мен өзімді студентлермен қолғытпеге бекшемін. Өзімді сол неде көремін.
Сен қолғытесін оқытушы болып, студентлерге преподаватель болып қолғытесін, сонымен біргесіне сен текне өнерді мінепшілдің күнінде де біз көрдік, саға иконсы грамматада берілді, мүсіреу қатылар даласын, онын алдын сен түрлі ұйғынланған конкурслардан ерді қатынасасын, епшіл кепті қатынасасын, неге десен, бізім республикада, бізім қалада сен қосымша білімлендіру орталығын ашқасын, балаларды әзірлейсін, соту ма, школады оқытаған. Ем онда тек англичан тілі тұт, онда басқа дерістерді кіреді. Соқылы оңақынан айтсаң екен, қайтып басылағанды, не зат школады, не зат мектепті? Мен өзімнің құлығымды сигонымнен себеп, мен ойланаман, маға Бекова дем тіліп балларына келіп басадылар. Мен баламты үйред, мен баламты оқыт. Соныман мен институт құлығынан басқа да епшілікті үргістіп басладым. Басында мен біраз балларымын құлығы өтіп басладым. Сонадан соң аңладым, баллар көп-көп ола вереділер, көп ола вереділер. Сүлігі заманда оқу дерес бек байлы зат. Әм білген адемнің елді ашық, яшауды ярасық. Сонымен мен мойлануымен балларды да сөйлігі бегекон сұрау бар. Аналарда интернет, телефон балларды айырмаға сол заттан. Сонымен мен өзім балларға біраз оқу білім бермеге деп мектеп аштым. Бізім мектепте англичан тілінен басқа орыс тілінде береміз, орыс тілінен оқытамыз, математикада оқытамыз, түрк тілде бар. Әм школға мектепке әзірленетін балларды әзірлейміз. Әм бізге балларда келеділер 5 ясынан баслап. Біз 4 оқытушы болып құлығы өтеміз. Енді өскіміз келеді, басқа тілдерді қосқымыз келеді. Көп балларға оқу бермеге шалысамыз. Көп оқытушымыз да болса да сүйінік біз. Баллар қайғадырды сізді сөйлеу заманда? Қайғадыр бала келеді? Сөйлеу заманда 50-ден артық баламыз бар. Мадина, мене бізім республикада, сен қалада құлғы тесін, бөттенде республикада алып қаран заманда, мұна дей қосымша білімлендірудің несі бар, мұсора ұтыра, мұне етіспейім, қайтып ойланасын. Не десен, сен өзің айтасын, елден елі қосыладылар, я деймінде оқымаға сүйгіндердің саны қосыламын. Мектептен басқа, бірақа кетпеге, балларына артық білім бермеге сүйгіндердің несі саны қосылам екен. Бүгінгі күнде бек икон сұра ұтырады қосымша білімлердің, неге десен, мектепте де бек көп. Бек көп сұраулар өседі, программалар үрленеді, сонымен көп аналар, аталар, балларымен балларын оқыталмайлар өздері үйде, сонымен олар балларын бізге әкеледілер. Көп адемлер өздерін балларын әзірлейділер, тыс құралға бармаға, сөйлігі заманнан, кішке заманнан басылап әзірлейділер. Сон үшін қосымша білім жетіспейтін болады. Тағы да бір сұрау, Мадина, мен білемін, сен ілмілік елді да сайлағасын, сен оқытушы болғаннан себеп оқуыңды бірді тоқтатпайсын, сөйлігі заманда сен аспирантуратта құтылғасын, соту ма, бажарғасын, сен құлықта езасын. Незатқа бағысланған да құлықларын, сол оқуының ақынан айтсаң екен, қади ілмілік құлықлар үргістесін, незатлар езасын, қайырды баспаланасын да. Әші, мен өзімді құры оқуыман көретінен себеп, мен өзімді сүйімен алыспаға, өзімінің білімлеріммен, сонан себеп мен Кірішаева Черкесский үкіметлік университетінің аспирантурасына түстім, сонан педагогикалық білімді жүргіздімін. Менің құлықларым баспаланады. Россиядың бізім мүлетінің, ән басқа мүлетінде кітапларында менің құлықларым шығады. Сонан студентлерге де көп методический пособиелер язамын. Оларға оқуда ярдам етеді аған. Сен сөйле күшерді құлғы өтесін. Міне сырыңман бөліссен екен, балалармен құлғы өтпе еңгіл тұл, оларға дерісі бермеге, студентлермен құлғы өтпеге, ару, ана, ома, ярасықлы, қыз болмаға дейінде, қалай етсесін, оның сыры не затты екен? Сыры, мен бек сүйемін өзімнің, яшауымды сүйемін, балларымды сүйемін, оқытатаған балларымды сүйемін, мектебімді. Әм оқытушы құлық менің ең байлы затым. Мен күн сайын құлығыма сүйініп,
бараман. Сау бол келгенге, Мадина, мен сага акыркы жетимиштер сагынаман. Келекте түрлү дәрежелі атларды өзіңге аклап, икон белгілі айтулы алым болғанса сагынаман. Бәлі жолдастар, сіздің есіңізге саламын. Бұл бізде қонақта Мадина Кукаева, оқытушы, алым, епшіл. Бәлі радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді. Оны сізге де әзірлегендер звукорежиссер Ансар Кубанов, әм журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын. Яқшылық паңалыңыз.